Құрметті ұстаздар және оқушылар, көңілдеріңізге көктем шуағындай сезім мен нұр құйып, 7 мамыр отан қорғаушылар мерекесі де келіп жетті. Осынау айтулы мерекенің қай кезде де орны бөлек. Олай болатыны абзал азаматтарымызға деген ыстық сезім, алғыс пен құрмет ешқашан сөнбек емес. Ел халқына шат-шадыман күлкімен тыныш өмір сыйлауда әскеріміздің атқарып жатқан қызметтері ұшан теңіз. Армиямыздың айбынын асқақтататын сардарлар мен сарбаздарымызға қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметте айтулы үлес қосқанын біз әр қашанда мақтан тұтамыз. Мейрамдарың құтты болсын жігіттер, болмасыншы көңілдерінде күдіктер. Мейрамдарыңмен аға, іні, бауырлар, орындалсын алға қойған үміттер. Қазақ жігіт керемет қой арасында, жауапкершілік бар олардың басында. Ресейлықтардың жігіттері түгемес, керемет қазақ жігітінің қасында. Күтіп тұр ғой бізді алдасың арман, қазақ жігіті бақытқа тек шаралған. Қазақ жігіт Қытайда көп жан емес, асыл олар, аз боп қанаттары. Жұмабек Амина, отан. Қазақстаным менің жайнаған, туған жерім, бас емін мен саған. Өзіңде өсіп, ер жетіп мен келемін, мақтан етем туған жерім Қазақстан. Ұлан байтақ жерлеріңмен мақтанам, арал балқаш өзегімдермен шаттанам. Қайда барсам да мақтаймын сені Қазақстан, қорғаймын сені ешқашан сатпаймын. Расул Гамзатов, журавли. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю эту поехали когда-то, а превратились в белых журавлей. Отан үшін жанымызды береміз, отан үшін барлығына көнеміз, отанның да, ананың да алдында осы өмірде парызды өтеп кетеміз. Бақытты болып жүргенім сенің арқаң ұлатан, елім менің тірегім, құшағыңда гүл атам, шығысыңнан арайлы күліп атқан құбатан, сенен бақыт тарайды, баршамызға ұлаттан, сақылмайтын қуатым, тірегімсің сен отан, мәңгі соғып тұратын, тірегімсің сен отан, осы айтқан өлең жолдарым 7 мамыр отан қорғаушылар күніне арналады. Ай, тамажайым ай, салған әнің ай, сағынғаным ай, күтсең болған ай. Жалаулаған алаулап жігер күшім сен, ауылың мен бауырың аңсағаным мен. Ән салшы сарбазым, осынған тілек өзіңе назар.